қажырлы қайрат пен тынымсыз еңбек ырыспұлағы. Бұл тараздық досым Жан Оразқұловтың өмірлік ұстанымы. Өзгелерден осы қасиетімен ерекшеленіп тұратын азамат егін шаруашылығымен айналысады. 5 гектар жерге жылыжай салып, жыл бойы жергілікті халықты жаңа піскен көкөніспен қамтамасыз етіп отыр. Агротехникалық талаптарды қатаң сақтай білгеннің арқасында түсімде көбейген. Тілші бейне материалына назар аударайық. Қыстың көзі қырауда жылжай ішінде қызанық пен қияр уылжып пісіп тұр, терімде жүріп жатыр. Еңбекқор жігіттің шағын ғана шаруашылығында қазіргі таңда 100-ге тарта ауыл адам жұмыс істейді. Соның бірі Кәмила Артықбаева. Бұған дейін ол мүлдем басқа салада қызмет атқарыпты. Мамандардың қасында жүріп, көкөністі күтіп баптау мен өсірудің қыр-сырын жетік меңгерген. Өзіміз кішкентайынан егіп, өсіріп жатамыз. Әрине, бұл жерден бізге постоянно айлығымыз әр ойында. 50 000 жалақымыз бар біздің де. Әлеуметтік жағдайларда да бәріне қандай бір не болмасын, бізге әрдайым көмегі тиіп тұрады біздің. Бізге енді осыны өзіміздің істеп атқан, жасап атқан жұмысымыздың бәрі ұнайды өзімізге. Досымжан бұл істі бастау оған оңайға соқпағанын айтады. Қараусыз қалған жылжайды қалпына келтіру үшін қыруар қаржы мен өлшеусіз күш жұмсадым дейді. Тынымсыз тірліктің арқасында бүгінге дейін 600 тоннадай өнім жиналған. Берекелді істің жемісін көріп отыр. Іскер азамат болашақта өндірген өнімін өңдейтін цех пен қойма салу жоспарында бар. Еңбексіз ешқандай тірлік болмайды. Еңбектің арқасында осындай нәтижеге жетіп, дәрежеге жетіп, сол еңбектің арқасында пайда келтіріп өзіңе біріншіден, екіншіден отбасыңа, әрине отбасында өзінде бәрі жақсы болса, мемлекетімізге де пайда тиеді. Жылжаймен айналысатын шаруашылықтарға мемлекет тарапынан берілетін жеңілдік пен субсидия мөлшері жыл санап артып келеді. Өңірде соңғы жылдары жылжай көлемі 3-8 жуық өсіп, жалпы саны 406-ға жеткен. 30 гектар жерге салынған жылжай ішкі қажеттіліктің 41%-ын қамтамасыз етіп отыр. Дегенмен бұл сұранысты толық өтей алмайды. Толық қамтамасыз етуге бізге 40 гектардан аса жылжай тағы да қосымша орналастыру қажет. Өткен жылы бір атап өтетін мәселе, жылжай бойынша бізде өнеркәсіптік жылжай 2,5 гектарға талап шаруа қожалығы жаңадан іске қосты. Сонымен қатар тағы да алдағы жылы азамат шаруа қожалығы түрік технологиясы бойынша өнеркәсіптік жылжайды іске қосуды жоспарлауда. Ал ауыл шаруашылық басқармасындағылар маусым аралық кезеңде баға шарықтап кетпеу үшін диқандардың кезекпен көшет отырғызуын үйлестіріп жатырмыз дейді. Жалпы облыста бұдан бөлек су және ылғал үнемдеуші технологиялар мен тамшылатып суғару әдісінің тиімділігін ұғынған диқандар осы тәсілдерді егіс алқаптарында көптеп қолданып жатыр екен. Қанат Шынысбеков, Рауан Байкенже, Жамбыл облысынан.